Assalamualaikum kurmetli görürmen. Dübüldör dübürü Almatı oblasındağı Karasay ауданында. Bula olğa biz ataqta Arğımaq Moymirdi izdep keldik. Arğımaq deb aytuğumuzğa toluq negiz bar. Ütkönü el чемпионатының 5-ci kezeñinde, yağni Astanada top bäygeden top jarsa, 7-ci kezeñde Alaman bäyge qatısıp 2-ci orınğa iye boldı. Endi sol jüyüriktiñ kütimin jäne babın bilüge bekindik. Bul Kurman atamızdıñ atqorası. Assalamualaikum ata. Aleyküm salam, kirgenderim kutlayız. Haldarıñız qalay? Üy işi mal jandarıñız aman esen? Bäri jaqsı aman esen. Mına suuqqa şıdas berip atırmız. Endi 2-3 kün jaqsı suuq boldı. Bıraq bäri dürüs. Attardıñ küyi qalay? Jaqsı dep bilemiz. Baldar jaqsılap qarap jatır. Jem şöbün jaqsılap dayındap alğanbız. Sol dayındığımızdıñ rezultatı häzir quwanıştımız. Endi jaqsı estip tursız qoy. Moymirdi izdep keldik. Енді Моймир қазір бүкіл атбейлердің аузында жүрген арғымақ. Соның тұқымын және бабын күтімін білгісі келетіндер бар. Соны білсек деп ниеттеніп келдік. Енді қораңызда Моймирден басқа да мықты жүйріктер бар. Соның тұқымын барлығын таныстырас өзіңіз? Еділ деген атбейіміз бар, тренер. Сол барлығының әкешесіне дейін, жетатасына дейін таныстырып бере алады. Айтады. Жақсы, қымбатты көрермен естіп тұрсыздар, Еділ ағамыз осы қорадағы атбегі, атбапкері, бүкіл Қазақстанға танымал атбегі. Өз аттарды дайындайды және ара тұра бәйгеде, шұқыр бәйгеде шауып тұрады. Және оның жанындағы Дидар ініміз осы Еділ ағамыздың көмекшісі. Солай ғой ата? Дәл сондай. Оң қолы. Иә. Енді олай болса, кіріп аттарды таныйық. Жүріңіз. Жүріңіз ата, кіріңіз. Жол көрсетіңіз. Ал, Еділ аға, мына атқора қанша атқа арналған? Бұл атқора 18 атқа арналған. Қазір дайындықта 16 ат тұр. Бұл жерде жолда да тағы да аттар келе жатыр. Соларды күтіп отыр. Алла берсе, бір 2-3 күнде келіп қалады жолдан. Негізі дайындықта тұрған аттарыңыз тай, құнан, аламан? Тай да бар, құнан да бар. Аралас. Жақсы, олай болса енді рет-ретімен таныстыра беріңіз жүйріктеріңізді. Мына жүйрік құнан шығар, көктемде құнан шығады. Ақш Хромостатынан келген Мотаун деген айғырдың қызы. Мінілген, мінілмеген? Ол жақтан үйретілмеген, міне өзіміз үйретіп, міне енді тренировкасын беріп жатырмыз. Құнан бәйгеге шығады ғой? Алла бұйыртса, құнан бәйгі ғой. Шұқыр бәйгі ме жоқ? Шұқыр бәйгіден бастаймыз ғой. Сымылла деп шұқыр бәйгеге көреміз. Әрмен қарай, егер жақсы шауып жатса, дәстүрлі бәйгеге өтіп кетесіздер. Иә, дәстүрлі бәйгеге енді қазық болғаннан кейін дәстүрлі бәйгеге жүреміз ғой. Жақсы, жақсы. Келесі өтейік. Есігін жабасаң шығып кетпесін. Бұл енді өзімізде, бұл да Ирландиядан келген. Қазір жасы 4 жас. Бұл айғырымыз Қырғызстанның дербиін ұтты, биылғы жылғы. Одан кейін Алматы ипподромында жақсы результат көрсетті. Көрсеткісі жақсы бұл аттың. Жасы қаншада? 4 жасқа шығады. Қазір нақты жасы 3 жаста. Алла бұйырса, көктемде 4 жас болады. Шұқыр бәйгеге қанша рет қосылды? Бұл Шұқыр бәйгеге 4 рет қосылды. 4 ретте призовойда болды. 4-4-өнде де жүлдеге ілікті бұл. Основной Қырғызстанның дербиін ұтып келді. Дерби деген 3 жас арақтарға арналған ең мықты скачка. Соны Қырғызстанның дербиін ұтты бұйыл. Бірінші шабысында барып, сразу Қырғызстанда ұтты. Тұқымы қандай тұқымы? Тұқымы ағылшын. Тұқымы ағылшын Ирландиядан келген Cityscape деген айғырдың баласы. Жақсы, бұл да енді бұйырса алдағы маусымда Шұқыр бәйгеге дайындалады. Бұл Шұқыр бәйгеге Алла бұйырса Шұқыр бәйгі соны күзге таман өзі құдайын жүрсе дәстүрлі Аламан бәйгеге көрсек па деп отырық. Жақсы, бәйгілік болсын. Келесі мына сол жақтағы жүйрігіңіз? Бұл сол жақтағы жүрегіміз Golden Destiny деген жүрегіміз өзіміздің қолтума бұл. Бұл Шұқыр бәйгеде жүгіріп жүр. Шұқыр бәйгеде жетістіктері өте жақсы, екінші орын ұтып жүр. Бұл қазір жасы көктемде 4 жасқа толады. Бұл да 3 жаста.
Allah buyursa köktemde 4 ket oladı. Bu uşkur baygide. Bu endi küzge tamam bunda oyumuz var. Alamanga. Allah buyursa. Qosastır. Qosamız. Tuxumu? Tuxumu ağılçın. Әкесі американец, науда бұл дестеді деген ақыш құрмыстатынан келген. Сол жақтағы? Сол жақтағы... Жирен. Жирен байталымыз Алтын Алқа деген. Франциядан келген. Бұл атақты Калифорния деген, Калифорния Хром деген айғырдың қызы бұл. Бірінші бәйгісі түсті. Бұл Алла бірті жаңа бірінші бәйге түсті. Ұлы дала ойындарында 25 шақырынан бірінші келді. Құрама Штаттардан келді ме? Бұл Франциядан келді. Туылған жері Франция, ар жақ ата тегі бәрі Құрама Штаттан. Жақсы, енді нақтылап өте қымбатты көрермен. Калифорния Хром деген айғырдың тұқымы деп айтып қалды. Калифорния Хром деген енді бүкіл дүниежүзі ат белгілеріне аты танымал, аты әйгілі жүйріктердің бірегейі. Қателеспесем, ең мықты деген ұшқыр бәйгі Дубайға барып көлемді жүлде отқан айғыр ғой әкесі. Бір кубок Дубайды ұтты, одан келесі жылында барып екінші орын алды әкесі. Ерегейттің артынан. Ерегейттің артынан. Жақсы, асылдың сынығы. Бұл ұшқыр бәйгі қосылмайды? Бұл ұшқыр бәйгі қосылмайды, бұл сразу Аламан бәйгіге. Неге? Аламан бәйгіге қосылады, бұл тамұшта ұжы біз деген бұны ұжы дистанцияға жұмыс істедік. Бұл Аламанды ұжы өтті. Аламанға тектеріп көрдік, Аламан қосылмай бар ұжы бұл деген ұшқыр бәйгіден ұзғандай резус көрсетмейді, жылдамдық көрсетмейді. Сол үшін біз енді болашақта бұны Аламанға деп отырып ниеттеніп. Келесісін айта беріңіз. Бұл Вильмарт деген құнанымыз, Вильмарт деген құнанымыз Германиядан келді, атақты Белярда деген айғырдың баласы. Көктемде құнан шығады Алла бұйыртса. Бұны ұшқыр бәйгіден бастаймыз, Бісмилла деп. Содан кейін дәлінесе болашақта көреміз. Қашан келді бұл? Келгені екі апта болды. Екі апта болды Германиядан келгеніне. Мініліп атыр ма қазір? Қазір міні үйретіліп, енді қойдық тренингқа. Енді басталдық жұмысын. Енді бұны тұқымына қызықтыңыздар ма, жоқ өлде бітіміне қызықтыңыздар ма? Бұның тұқымына да қызықтық, бұның бітімі деген жаңағы ерекше өзінің, бұлаттың ерекшелігі маған ұнағаны, бұлаттың өзін аяқ қолы, қабырғалы, шоқтығы биік, сонысымен бұлаттың Чеше жағында несі линиясы өте жақсы. Далахани деген байға Аға ханның конюшнесінен шыққан чешесі соның қызы. Далахани деген атақты француздың айғыры. Француздың айғыры. Сол жақтағы ең мықты бәйгін ұтқан. Ең мықты бәйгінен ұтып жүрген Далахани соның чешесі соның қызы бұны. Жақсы, жақсы. Енді түсіне қарасақ, және бітіміне қарасақ, жаңа сіз айтқан Дубай қап тұтқан әйрегейтке құсайды екен. Әйрегейтке. Соның жетістігі жұғысты болсын ауызған. Әумин. Мынау өзімізді... Қара төбел. Қара төбел құнаны бір жарым жасар, көктемде құнан шығады. Бұл атақты Американ Фаролының қызы Ақш Құрама Штатынан келген. Осы енді келгеніне бір ай болды, мені үйретіп, енді мені батырып бұны. Алла бұйырса, бұны да шұқыр бәйгіден бастаймыз, көреміз, Бісмилла деп. Енді қымбатты көрімін, Американ Фаролы деген айғырдың тұқымы деп айтып болды. Ол да мықты айғырдың бірі. Енді қателеспесем, Құрама Штаттарда ең қатты шапқан шұқыр бәйгіде секретариат. Енді оның қазір қанша шақырым қошау беді? Секретариат 1000 метрден 2400 метрге дейін шапты. 1800-де оның қазір рекордын жаңартқан ат жоқ. Ат жоқ. Енді соның жүйріктің рекордына жақындаған айғырдың бірі осы мынау Қара төбелдің әкесі Американ Пауэр. Өте жүйрік айғыр, соның тұқымы. Бұйырса алдағы уақытта ұшқыр бәйгіден көруіміз бек мүмкін. Бәйгілі болсын аға. Рахмет. Сол жақта тұрған Қор төбел. Сол жақта тұрған төр төбел байталымыз Идилия деген. Бұйыл Алматы ипподромында жетістіктері көп. Бұйылғы құнан жарса ең үздік
Калининский деген приз фаворита деген бар. 2 жасар аттардын эң үздүк скачкасы. Сонун баш жүлдөсүн уткан осы байталыбыз. А, кача байги кошулду? 4 байгиге кошулду. 2 рет 2-нчи болду, 2 рет 1-нчи орун алды. Бул туулган жер АКШ Кромо штаты, атакты Лемон Дропкит деген айгырдын кызы. Энди төрдө турган кымбаттуу көрөмөн маган карап турган биздик деген мой мир. Ya olsa bizim aramızda kırban atakta Moymir. Yine de yedilere. Moymir de kim koydu? Çok halde kuzakta atılıyor mu? Yok yok kuzakta atıl yok. Kuzakta atı yok oldu. Kelgende özümüz koyduk Moymir de. Kaç yaşında geldi? Kaydan geldi? Bir yarım yaşında İrlandiya'dan geldi. İrlandiya'da auksiyondan, Gofis deken auksiyondan alıngan. Bir yarım yaşında. Қазір ағыла бұйырса, көктемде 4 жасқа шығады. Билярда деген айғыр, чешесі инфинити деген. Инфинити қазір өзі бұның чешесі өте жақсы құлымдар бергенен кейін, бұның чешесі деген Южн Африкаға сатып алып кетті. Бұл енді бізде бұйыл бардық, Ирландияға менің өзім бардым. Именно осының чешесінен балаларын қарадым, бірақ жаңағы кім айтты аукциондағылар. Жоқ, бұны таппайсыз, бұны шешесі сатылып кеткен, бұл сендер алып кеткен последний қолыны. Жақсы, енді Моймир туралы сұрақ көп қойылатын. Рұқсат болса, далаға шығарып, бітімін көріп, әңгімені сол жерде жалғастырсақ. Мүнүмүн жүрүм ба? Мен енді бастадым. Мына 2 күн болды, мына аязға тұрып қалды. Соған құтырып тұрған ол Моймир атай мен уже жұмыс басталды. Қанша шақырымға мініп жатсыздар? Енді қазір аса ондай емес, бір 3-4 шақырым қазір жүргізіп жатырық. Ақырындап. Жақсы, енді бәйгесіне келсек. Өткен маусымда дейміз, қанша бәйге қосылды және қай уақыттан бастап шапты? Құман кезінде бірінші бәйгісі бұның жаңағы чемпионаттың бірінші кезеңінде ипподромда шапты. Алдыңғы жылғы бірінші кезеңін ипподромда ұтты. Құнан Құнан бәйгінің бірінші кезеңін ұтты. Екінші бәйгісі Ақмола облысының кубогы болды. Үшіншісі жаңағы чемпионат болды. Іріктеу чемпионаттың финалында Байсерке ипподромында Құнан бәйгіден 2 болды. 2 болды. Одан кейін дөненге шықты. Дөненінде Шұқыр бәйгеге қосып көрдік. Шұқыр бәйгеде енді бұл асаба көңілден шыққан жоқ результаты жаңағындай скорысы жетпеді. Скорысы жетпеді. 5-ші, 6-ші болып жүрді. Одан кейінгі бәйгесі Астана 18-ші маусымда Астанада топ бәйгеге бардық. Топ бәйгеден бірінші келді. 5-ші кезеңінде чемпионаттың жекедара келді. Енді сол сәтті еске түсіріп көріңізші, бәйге қалай болды деді сол кезде? Қандай ойда болдыңыз? Енді бәйге болғаннан кейін толқуда боласыз ғой. Ат кетіп баратыр, бала да бірінші рет отырды ол атқа. Құнаны да басқа бала шауып жүрді. Кетіп баратқаннан кейін алдыға шыққаннан кейін әрі ой болатын. Баладан сұрасам, қандай ат қалай десем, жақсы кетіп баратыр, ұстай алмайды. Айттым, енді ұстай алмасаң тиіспе атқа, нишат етпе, дыханиясын бұзбас, сөйтіп жүре бер дедім. Өзі соңғы құрыққа кетіп баратқанда қарасам, арттағы аттардың ішінде бір екеуі ғана запаспен бара жатыр екен. Ол енді қуса, қуат, қумаса, онда Моймирда да запас бар, жете алмайды дедім. Последний 1000 метр қалған кезде қарасам, жаңа кетіп баратқан жанындағы қара ат болған, қара ат өзі құйрығын айландырып баратыр екен. Айттым, болды. Онда Моймир сол күйде келеді деп, өзім сымыла деп отырдым. Сөйтіп әрені бірінші болып кестіңіздер? Бірінші болып кестік. Одан кейін білуімше топ бәйгеге қостыңызда 7-ші кезеңде Аламанға қостыңыздар. Енді Аламанға қосқанымыз ойымызды бір тексеріп көрейік. Алла десе енді финалда Аламанға қоссақ па деген ой болған. Одан кейін Аламанға қоссақ па деген ой болған. Сонымен жұмыс істей келе ойланып, атты оның үстіне жаз.
жасы толмаган 3 жасар болот, сонун кийин ойладык. Топ байги көрөйүн дегенде. Мен аз-маз аягынан жаракат алып калды, туягынан. Туягынан. Сонун мен алды берсе энди 24-нчи жылы көрөмүз энди. Алдагы маусымда көрөсүздөр. Жаракаты ауыр эмес, биз көрүп турмуз мына. Жаракат ауыр эмес, я бул туяктан. Кандай кедерги жок себеп? Ондай кедерги жок. Ондай кедерги жок болду. Энди финалга да түсүүгө болот эле, но просто ат жалкы болду. Келеси жолго да ат керек. 24-нчи жылда байгилер көп, көчпөндө оюндар бар, соган да ат керек болгондон кийин сизип акылдаса келе атты калтырдык. Алан байгиге костуңуздар жана айттыңыз, 2-нчи келип 7-нчи кезеңде. Ол кезде да топту баштап отту. Топту баштап отту. Энди ошол жерде кичине түшүнүкчүлүк болду. Жаки мен жанагы акылчылар көп болуп кетти да, түшүнүкчүлүк көп болуп кетти. Жаки деген өзү чатасып калды. Эми мени тыңдарын, эми жаңагылар тыңдалды, эми ошон сонун Жакидин өзү чатасып калды. Тактика негизи Астанадагындай тактика колдонгон. Сонун көп болуп кеткенден кийин бала чатасып, мен эки болуп калган себеби де сол. Бай негизи жакшы жабыспен көрдү. Бирок эми жасын эскеретин болсок, Аламан байгиде 2-нчи орун алуунун өзү үлкөн олжо. Үлкөн олжо, жастыкта кылдык болмуш. Сиз көрдүңүз го байгиде? Жаш жагынан анын кышыгы неси энергиясынын жастык жасады да. Анын жанындагы жанкерлер айтты. Мынау деди келеси жылы мынаны эки басып кетет деп. Рахмет. Энди онун сыртында ол жел кара кой, Ступмен деген атпен кошулду го. Ага дейинде ол бирнеше байгыны көргөн жүйрүк. Бирнеше Аламан байгиге катышкан, өзүнүн ишинамдуу жүйрүктөрүнүн бири го азыр Казакстандагы. Одан башка байгилерге барып жүрсүзбү? Жалпы шабысы көңүлүңүздөн чыга ма? Я, ол обязательно барабыз го. Жакын маңда болсо барасың, жөнөткөндө актыгызга бара алмай калды. Жана давление көтөрүлүп кетти. Тез сабакка байланыштуу жүрө алмай каласың кийин. Энди жакын маңдардан калмайбыз энди. Мэриден өткөн кезде, жүлдөгө илинген кезде кандай сезимде боласыз? Энди кубаныч көзгө жаш келип кетет го кийин. Чынын айтканда. Кубанычтын көз жашы го. Кубанычтын көз жашы келет. Энди эл агамыздын ат баптоо таасири көңүлүңүздөн чыга ма? Арине, сенемиз, алып аткан экен кубанабыз, тактап коебуз. Энди олой болсо аксакал Еділ ағамыздан да сұрағымыз келеді. Атты қалай дайындайды екен, қалай баптайды екен, ат дайындау тәсілін көрсек дейміз. Едеке, енді мінілетін аттар бар ма? Бар аттар, бар әрине. Осы жердегі ипподромға шығарасыз. Осы жерде қазір міне ерттеп балалар шығады. Еділ аға, аттарыңыз мен дайындықты бастады, орташа жылдамдықпен шауып бара жатыр. Күнделікті жаттығу осылай басталады ма? Күнделікті жаттығу осылай басталады. Ағын бірінші өсіп өтеді, фолькентер дейді, бұны разминка. Кейін дене қыздыру. Екіншісі кішкене одан ұзағырақ болады. Қазір мына шауып келе жатырмын мен. Бірінші келеатқан Қолтума Менофлар деген, мұның әкесі Америкадан келген атақты айғыр Мизенмас деген Грерионың әкесі, соның баласы бұл айғыр Дамираға алып келген әкесін, қазір Дамираға да тұр көп бастауда. Екінші келе жатқан деген басын сүзіп келе жатыр деген, шақпысы кетіп келе жатыр. Екінші келе жатқан ол деген Ақш Құрама Штатынан келген. Оны біз көрген, иә? Иә, сол біз көрген құнан шығар, Ақштан келген Американ Фаралон деген атақты трэш-дивизионның қызы. Енді мынау айналымдарыңыз қанша шақырым? Бұл айналым 2 шақырым. Күнделікті қазір 2 шақырымға ғана орташа жолмен шығып тұрасыздар, болды, иә? Иә. Ат белгілер көбіретте қыстыгүні аттарын демалтады, жілік майын толтырады, семіртеді, содан кейін мініп жатады. Байқағаным, сіздің аттарыңыз анау айтқандай семіз емес. Дайындығыңыз бөлек па? Әр бапкердің дайындығы әр қалай ғой. Енді бұлар деген жаңадан заескіға келіп, жаңадан үйретіліп атқан аттар.
Bular degen уже жилик майы толган аттар, буларды үйрөтүп, дальше кармит этип жумуш иштей беребиз. Ал бурун чабып жүргөн жанагы моймелар, алар уже ат корумда турду, жилик майы толду, энди уларды энди баштап жатак. Аттарыңыз не ишип, не жейди? Энди аттарым үйүндө евро корумдар сол. Шибинал, Айран Эксел. Дарумендерди. Дарумендер. Сәбіз, алма. Сәбіз, алма. Әбізетін ол сөз болмайды. Сәбіз алма, қыстай сәбіз алмасы. Евро корымдар. Бәйге қанша күн қалған кезде жемшөптен қыса бастайсыз? Жоқ, қыспайсыз ба? Жемшөптен қыспайым. Физический жұмыс нагрузка көп болғаннан кейін жемшөптен қыспайсыз. Міне бүгін, бүгін бәйге деген күні ғана азайтасыз. Оған дейін жемшөпте азаймайды. Енді байқағаным, ұзақ уақыт осы алаңда дайындайды екенсіздер. Тауға шықпайсыздар ма? Тауға жоқ, шықпаймыз. Тауда тока көктемде ғана шығамыз. Ипподромға барардың алдында бір-екі рет тауға шығарып аламыз. Оған дейін міне осы алаңда ғана дайынбыз. Осы алаңда 2 шақырым, 4 шақырым, 6 шақырым жайлап орташасы шыға бересіздер. Орташасымен осы жерде дайындалады аттар. Одан кейін, мәселен, бәйге бір ай қалды дейік. Сол кезде дайындықтарыңыз қалай болды? Енді ол кезде дайындық деген дайындық өзгереді. Тер аласыз да, аттан тер аласыз. Резво жұмысы бар, оның сынағы бар. Әр қалай аттың ат қай ат келеді ау деп, оның жұмысын соған қарап, лайықтап, иә. Мына атты мына бәйгеге деп туралаймыз ғой. Сол атпен жұмыс істейміз. Енді дәстүрлі бәйге туралы сөйлесейікші. Байқағаным, мына жерге шауып баратқан, кетіп баратқан аттар Ұшқыр бәйге қатысады. Бұлар Ұшқыр бәйге қатысады. Бұларға аса ауыр жұмыс бермейсіздер. Қазір енді пока аса ауыр жұмыс жоқ. Осы жұмыспен пока қаңтардың аяғына дейін осы жұмыс. Қаңтардан кішкене қосылады дағы. Ал уже сәуірде, уже бұларға жаңағы резвый жұмыс басталады. Жаңағы секундқа, резвый дыханияға, қыстай физикаға жұмыс істегеннен кейін резвый жұмысқа, дыханияға жұмыс істейміз. Ал Моймирдің дайындығы қалай болады? Енді Моймир оның дайындығы ол деген кәдімгі дәстүрді аламанша дайындалады. Ұзақ проескісі бар, ұзақ-ұзақ. Ол енді проескісі ұзақ 2-3 сағатта мінеді. Бұның енді ұшқыр болуы, топ бастап отыруы дайындықтан қалған әдет пе, жоқ әлде тұқымы сондай ма? Жоқ, дайындықтан қалған ол. Ол дайындықтан қалған сондай. Бұл негізі өзі биыл өзі сондай болды. Былтыр құнанында жүгіріп жүргенде ол топтың ішінде отыратын, топпен жүгіретін былтыр. Құнанында былтыр үш бәйге де топтың ішінде отыратын. Биыл бірінші бәйгесінен басты. Оның үстіне менің енді өзімнің ойым, бұл былтыр биыл Ұшқыр бәйге жүгірді ғой, бір-екі рет Ұшқыр бәйге көрдік, содан қалды ғой деп ойлаймын. Ой болмай ма? Ұзақ мысалға 25 шақырымға қостыңыздар ғой. Соңына дейін шыдас бере ме екен, бермес пе екен деген секілді ойлар болған жоқ па? Енді ондай ойлар болғанда біз деген оның бәрін алдын ала өттік қой ол жұмысты. Ол жұмысты өткізді, контрольный бар, ол жұмысты өтті, содан кейін көзіміз жеткеннен кейін барып 25-ке қостық. 25-ті өтуіне көз жеткізіп барып 25-ке түстік. Қандай жоспар дейміз, қандай үміт бар Моймирдан? Енді Алла бұйыртса 24-ші жылға енді осы маусымға. Осы маусымға бұйыртса енді бірінші бір майдан бастап жапсақ па деп тұрық уже. Майдан бастап. Аттың дайындығына байланысты, иә? Ат қалай келеді, Алла бұйыртса содан бастап жабамыз. Енді Еділ аға, өзіңіз осы аттың жанында жүргеніңізге қанша уақыт болды? Енді мен аттың жанына жүргеніме 30 жыл болды міне. 30 жылдан бері атпен келе жатырмын. Жаңа 90-шы жылы бастадым. 90-нан бері. Шабандоз болып бастадым. Шабандоз болып бастадым. Өзім тренерлікке өткеніме міне 4-ші жылға кетті. Оған дейін мен ойлаймын 20 жыл Батискат Ұшқыр бәйгінің шабандозы болып жүрдім. Әлде шабасыз? Әлде шабамын. Әлде шабандоз бапкермін. Өзіңізге негізі атқа шапқан ұнай ма, жоқ дайындаған ұнай ма? Енді атқа шапқан ұнағанда, атқа шапқанда ұнайды ғой. Атқа шапқанда енді сіз атпен ғана жаңағы шабандоз ретінде атысыз. Енді бапкер болғаннан кейін екі есе артады ғой оның. Жүгі ма? Жүгі. Қымбатты көрермен, көрдіңіздер, таныдыңыздар. Еділ ағамыздың қорасындағы жүйріктерді білдіңіздер. Бұйырса, осы алдағы маусымда сол жүйріктердің шабысын әрине
birge göremiz. Sol kezde däl olsa Edil ağamız üçün jäne Şabandoz üçün bizde tağım kısamız. Osımen bizden bağdarlamamız tamam. Kaşanda dümdürdüm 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 düm